Баршаңызға сәлем! Мақал-мәтелдер. Тіл туралы мақал-мәтелдер. Өнер алды қызыл тіл. Сөз сүйектен өтеді, таяқ еттен өтеді. Тіл тас жарады, тас жармаса, бас жарады. Шешеннің тілі қызыл тіл. Басқа пәле тілден. Жақсы сөз жарым ырыс. Шешен сөз бастар, батыр қол бастар. Ана сүті бой өсіреді, ана тілі ой өсіреді. Тәрбие басы тіл, өнер алды тіл. Тілдің майын тамызып, сөздің балын ағызып, қас шешендер сөз айтар. Татуға тіл, сұлуға сұқ. Тексіздік тілсіздіктен. Ең тәтті де тіл, ең ащы да тіл. Ең жұмсақ та тіл, ең қатты да тіл. Қу тіл қоңылтақ етік. Тілді ноқталасаң, басың сақталады. Жыланның уы тісінде, адамның уы тілінде. Өткір тіл дарын, ұзын тіл жауын. Ер қазынасы жүрген іс, ел қазынасы көне көз, тіл қазынасы ескі сөз. Басқа пәле тілден. Мал басынан байланады, адам тілінен байланады. Орынды айтылған сөз орнына қағылған шеге. Көп тыңда, аз сөйле. Аз сөз алтын, көп сөз көмір. Тау мен тасты су бұзар, адамзатты сөз бұзар. Жануарлар, құстар туралы мақал-мәтелдер. Қасқыр мен ұры мінездес, екеуі де түнді аңдиды. Бұлбұл мен күл мінездес, екеуі де күнді аңдиды. Аққу көлін аңсайды, адам туған жерін аңсайды. Баба бүркіт барлап ұшады, бала бүркіт парлап ұшады. Қара құс басып жейді, сұңқар шашып жейді. Төлге төл қосылса егіз, көлге көл қосылса теңіз. Ағайын туыс туралы мақал-мәтелдер. Алтаумын демей, сегізге жолығасың, жетеумін демей, сегізге жолығасың. Ағайын алтау, ана біреу. Ер жігіттің қадірін ағайын білмес, ел білер. Ауылдасың кім болса, туысқаның сол болады. Ағаның үйі ақ жайлау. Әйел ерден кетсе де, елден кетпейді. Мал қонысын іздейді, ер туысын іздейді. Өз ағасын ағалай алмаған кісі ағасын жағалай алмас. Ағаға қарап үн өсер. Жақсы қасиет нағашыдан жұғады. Бермесең алыспайсың, келмесең алыстайсың. Мақал-мәтелдер түсінікті болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет!